Ассаламу алейкум, кеш жарық. YouTube тыңдармандары, бүгінгі сіздерге айтқалы отырған тақырыбымыз құбан қаздар туралы. Алда айтқанбыз осы қаздың пародалары туралы. Біраз пародаларды ашамыз деп. Сол бүгінгі тақырыптың бірі осы құбан қаздар туралы болмақ. Құбан пародысы 20-шы ғасырда шығарылған селекция арқылы. Куван селқоз институтунда эки рет аракет жасаган болгон. Биринчи рет аракетте китайский газдарды горьковский газдар менен чатыштырган. Бирок будан чатыштан чыккан жаңагы экөөнөн чыккан будандастар газ жабай газга көбүрөөк окшоп, суканас дейди, тумсуктары жаңагы сүйүр, жука сондай болуп жабай газдар сыяктуу болуп кеткен сухана. Ол бұдан да сұраған адамдарға ұнаматты. Содан екінші рет қайтадан бұдан да сұрып бастаған олар. Екінші рет бұдан да сұрғанда уже ол кезде Горьковский ғаздар, сосын Эмдемский дейтін ғаз бар, германский. Солардың ғазы Виштинес дейтін осы үш ғазды шатыстырып, бұл жолы олар өздерінің результаттарына жетті. Бул жолу оларда жана кубан газдары эки түрлүү болуп чыгат. Ак түр сосын коңур түр болуп чыгат. Кубан газы эки түрлүү болуп чыкты дедик, яны ак жана коңур түр болуп чыгат. Бирок ак газдар рентабельность жагынан шамалуу болот. Калык ортосунда жакшы бага ала алмайт. Коңур газдар калктын ортосунда рентабельность жагынан птицепермаларда бәрінде осы алға шығады. Сөйтіп осы қоңыр ғазға адамдар жаңағыдай көзайым болады. Яғни осы қоңыр ғазын атып, қоңыр ғазға жұмыс жасай бастайды. Қалық алып. Ақ қаз болса, адамдардың ортасында жаңа жақсы не бермегендіктен содан ұмытылып қалады ол. Қалып қояды яғни. Бұлар сол алғашында жұмыртқа бағытында негізі жасаған бұл ғазды. Ет бағытында емес, бұларға негізі жұмыртқа бағытында көп туатын қаздар керек болған және де шығым көп болатын жұмыртқаны инкубация жасағанда, яғни көп процент жаңа өміршең болу керек жұмыртқалар және де жақсы шығу керек те. Сол себептен соған олар жұмыстанды негізі. И олар өздерінің қалаған қалауларына жетті сол арқылы. Осы қоңыр ғаздарға енді келетін болсақ, бұлар жаңағыдай жұмыртқа туу бағытында дедік қой, бұлардың жұмыртқа туу өте жұмыртқа көп туғыш сондай. Тіпті бұлардың ішінде 80-90-ға дейін туатындар болады. Алды жалпы 70 деп жазылады негізі, бірақ кейде 80-90-ға дейін де туып кететіндер болады. Бұларды енді айттық қой, жаңа ет бағытында емес өткен себебі қаздар уақ. Бұл жерде даже ата ғаздарының өздері 5-6 килограммның шамасында максимум ең әрі кеткенде 5-6 килограммға жетеді. Ұрғашы ғаздар болатын болса, 3-5 килограмм ортасында ойнайды. Сол себептен бұл ет бағытындағы қаз емес деп саналады. Олардың сипаттамасына келетін болсақ, енді денесі қоңыр түсті, толықтай желкесінде басынан бастап иығына дейін жаңа қара қошқыл сондай ұзына бойлы дақ бар жаңағы бөлек түс қаралау келген. Сондай етіп білінеді, тұмсығы бұлардың қара, толық қара болады жалпы. Тұмсықтары маңдайында шешкісі бар, әдеміше келген. Және де мойындары сондай ұзын, сондай қаздар болып келеді. Маңның астында көшелек болады бұларда. Кейлерінде енді кошелек кейде болмайды, бірақ кошелектері сол екеліге дейін кошелек болады. Ол кошелекті енді бұлар китай ғаздарымен шатыстырды дедік қой, ең бірінші. Жаңа Горьковский ғаздарды китай ғаздарымен. Сол китай ғаздардан бұл кошелек алған. Мойны жіңішке, яғни ұзын, сондай болып келеді. Денесі орташа, төсі көтеріңкі болып жүреді, құйрығы қысқа көтеріңкі болады. Аяқтары ұзын, қою қызыл цвет болады. Бұл ғаздардың енді сол әр қаздың өзінің плюс жағы мен минус жақтары бар ғой енді.
Сол сияқты бұның бұл қаздың плюс жақтары суыққа өте төзімді қаздар. Яғни тамақты талғамайды ешқандай, не берсең де жей береді деген сияқты сондай қаздар. Жұмыртқасы ірі, әрі көп туады. Балапан шығу процент 90% деп жаңа белгіленеді. Яғни 70-80% 70-80 жұмыртқа туатын болса, соның 90% шығатын болып тұр. Балапандары өсімтал, көп ауырмайды. Еттері дәмді болып кетеді жалпы бұлардың. Плюстары осы. Енді минустарына келетін болсақ, жұмыртқа басуға мүлдем бейім емес қаз деп саналады негізі. Жаңа аналық сезімдері сондай өте әлсіз. Жұмыртқаға көп жатпайды. Жатса да аз проценті жатады. Шағылысу мерзімдері сол 7 ай мен 9 айдың ортасында. Жаңа жұмыртқа туу өсімі 3 жаста бұлардың пикқа жетеді, сол 4 жас сол ұстайды. Сол 4 жастан бастап оларда жұмыртқа туу азая бастайды. Сол племзаводтарда енді рентабельность жағынан олар көп қарайды. Племзаводтарға енді көп пайда беретін қаздар керек қой. Сол себептен олар 4 жастан кейін бұл қаздардан жалпы негізі көп барады, промышленный қаздарда 4 жастан кейін оларда қаздарды ауыстыра бастайды. Енді үйдің жағдайында әлбетте 4 жас, 5 жас дейтін ол қазға үлкен емес, жалпы 8 жасқа дейін ұстай беруге болады. Бірақ енді 4 жастан бастап олардың жұмыртқа туу артқа қарай кете бастайды. Сол себептен үлкен птицефермаларда оларда 4 жастан бастап уже қайтадан жаңа сұрыптап орнына жастар да келіп, үлкен жастардағыларды кетіре береді. Үй жағдайында ұстауға келгенде енді жұмыртқа көп туады. Бірақ енді бұл қазбен айналысатындарға әлбетте инкубатор керек болады. Себебі жаңа айтқандай, олар өздері басуға бейім емес. Жалпы қай-қай қазда да басуға бейім қаздың өзінде де жұмыртқа астына бар болғаны 15-тен артық кетпейді. Енді қаншама үлкен қаз болса да осы 11 жұмыртқа жалпы салады, кейде 13 жұмыртқа салады, бірақ 15 жұмыртқадан артық салғанды көрген жоқпыз. Сол себептен енді қай қаз шаруасымен айналыссын адамдар, промышленный қаздар болатын болса, егер де өнеркәсіптік, значит, олар жоқ дегенде 30-40 жұмыртқа туады. Сол себептен 15 жұмыртқа оның астына сиятын болса, одан артық 15-і артық қалады деген сөз ғой. Сол себептен әрбір үйде ұстайтын адамдарға жалпы өздерінің бір шағын инкубаторлары болу керек. Енді кубан қазына келетін болса, ол қаз өте көп туғандықтан енді 15 жұмыртқа астына сиятын болса, егер де енді бұл қаздың енді аз туып дегеннің өзі 70, кейде 90-ға дейін туып кетеді деген. Сонда өзінің астына сиятынан 6 есе туып тұр ғой енді. Сол себептен бұл қазбен айналысатын адамдарға әлбетте инкубатор керек. Бүгінгі тақырыбымыз енді кубан қазы туралы өзіміз тақырыпты ашамыз деп айттық. Сол осы кубан қазының сипаттамасын, қалай шығу тегін бәрін қолдан келгенше айтып толыққанды өттік. Бүгінгі тақырыпта сол кубан қазын толықтай ашалық деп ойлаймыз өзіміз. Алдағы уақытта да тағы сұраныстарға байланысты басқа да қаздарды, басқа породаларды, ірі породаларды ашатын боламыз. Осы өнеркәсіптік қаздар және де породалық декоративный қаздарды ашатын боламыз алдағы уақытта. Осы порода туралы біраз әңгімелер жүргізетін боламыз. Бүгінгі тақырыбымызды енді осымен кубан қаздары туралы тақырыпты аяқтадық. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын, аспанымыз ашық болсын әрқашанда. Елімізде қаз шаруашылығы дами берсін.